Өңірімізге өзге облыстардан гуманитарлық көмек жөнелтіп жатыр. Бүгін Шығыс Қазақстан облыстан тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға қажетті дүниелер жеткізілді. Мына фурадан қазір қаламыздың белсенділері тауарларды тасып жатыр. Азық түлік, киім кешек пен дәрі дәрмек. Өскемендік жомарт жандар бір аптаның ішінде 20 тоннадан астам қажет дүние жинаған. Шығыстағы жұртшылық тек тауар түрінде ғана емес, қаржылай да көмек берген. Алтайдың баурайынан арнайы келген азаматтар теріскемен шектелмек емес. Олар алдағы уақытта Атырау облысындағы ағайынға қолдау танытпақ. 1,5 миллионнан теңге қаражат жиналды. Ол қаражатты қазір осы Солтүстік Қазақстан облысының зекет және қайырымдылық қорының өкілінің жеке счетына аударылып беріледі. Жалпы Солтүстік Қазақстан облысының тұрғындарына жақсылық берекет болсын. Мынау су апаты тезірек оңалып, жақсылық күндерде жолыққанша деп тілейміз. Біз енді жалпы бұл гуманитарлық көмекті жинап жатқанбыз, барлық әлеуметтік желілерде жаңағы жарияладық. Одан кейін келіп жатқан қарапайым халыққа 30 күн Рамазанның берекесі де болар. Рамазан айының соңғы күндерінде бұның барлығын айтып жариялай бастадық. Жалпы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының зекет және қайырымдылық қоры қазір біздің барлық су апатына зардап шеккен өңірлерде жұмыс жасап жатыр. Еріктілер жүк көлігінен тауарларды тасып жатқанда бір газел дүние Бескөл ауылына жіберілді. Осыған ұқсас табиғи апат өңірімізде 7 жыл бұрын болған. Жағдайды күрделі екенін бәрін біледі. Сондықтан барлығы жұдырықша жұмыла еңбек етуде. Қазақстан халқы ассамблеясының жүректен жүрекке акциясы аясында бір адам болып бәріміз бар күшін салып атсалысып жатырмыз. Зәресін кентінің тұрғындарын эвакуация жасағаннан кейін осы қаламыздың бір мектебінде олар осы күндері сол жерде болғандықтан біз оларға кешке қарай сағат 8-9 жарымына қарай барып оларға мынау азық түлікпен бөлісіп балаларына ойыншықпен бөлісіп жатырмыз. Қазіргі күнде тек қана оларға емес осы күні бойы дамбыны нығайтуға қызмет атқарып жатқан және басқа да қатысушыларға, мысалы солдаттар болсын, басқа қаладан келген солдаттарымыз да бар, ұлттық ұлан гвардияның курсанттары да бар. Солардың бәріне біз жылы перчаткалар, біздің аяқ киім керек болса да. Солтүстік Қазақстан облысының әкімдігі осынау қиын қыстау кезеңде өңір халқына көмек пен қолдау көрсеткен барлық қамқор жандарға және ұйымдарға зор алғысын білдіреді. Айта кетсек, ертең Астана қаласынан шаһарымызға тауарға толы 8 ауыр жүк көлігі келеді. Гүлден Сембаева, Алик Касинов, МТРК.